Республика сарайында кемел адам атты рухани танымдық кеш өтті. Ізгілік қағидатына негізделген іс-шара белгілі дінтанушы Қайрат Жолдыбайұлының авторлық жобасы жан-жақты жетілген идеалды адамның қасиеттері мен ерекшеліктерін қазақтың ойшылдары айтқан түйінді пайымен байланыстырған кеш көпшілікті кемелденуге шақырды. Жастарымызда, халқымызда жан-жақ жетілуге, тұлғалық дамуға ұмтылып жатқан бір заман. Сондықтан Кемел Адам кітабы осындай мақсатта халқымыздың аз да болса кемелденуіне, рухани жетілуіне, қарлығаштың қанатымен су сепкендей болса да үлес тисін деп қаламға алынды. Сондай-ақ рухани кеште автордың Кемел Адам атты кітабының да тұсауы кесілді. Адамзатқа ортақ құндылықтарды қазақы түйін мен дін арқылы жеткізген шығарма осылайша қалың оқырманына жол тартып отыр. Қаншалық шәкірттер үйреніп жатыр, қаншалаған адамдар ақиқатқа, Алланың жолына қайтып жатыр. Осыған бір кісінің үлесіп жатқан азамат ретінде, Кемел Адам ретінде құрметтеп сыйлаймын. Сол үшін сырттай естіп, содан осы жерден кеп, жаңа билетін алып кеп, осы бір кешке қатынасып орайын не болып отырмын. Келгенім өкінбеймін, өте әсерлі болып жатыр.